Алланың берген өнердің арқасында көптеген жерлерді көрдік, көптеген елмен таныс болдық. Осы өнерде жүргенімізге 40 жылдан асып баратыр. Өзіміздің сүйікті көрермендеріміз бар. Өнердің жаны құштарлық, қасы іштарлық. Бұл біздің монологымыз. Мектептен кейін мынау «Алоу мыш, таланты» деген бағдарлама басталды ғой. Жер-жерден сол өнерпаздарды іздеу, сол байқауларға қатысып, сол байқаулардан өтіп, республикаға өтіп, содан Алматыға бардық. Сол Алматыда жүріп, Майра мынаяқтан келді, мен Атыраудан келдім. Сол жерде екеуміз де сол жерде оқуға түстік. Содан басталды, бір-бірімізді ұнатып, содан бірге ән айтып та көрдік, көз алдымызға елестетіп, екеуміз қосылсақ, дуэтпен де жұмыс істеуге болады екен бізге деген сияқты. Сол Алматы жүріп, сол жақта біз үйлендік. Әріден бастасақ, бала күнгі арман үлкен өнерге айналды деп айтуға болады. Үткені шешем әкем айтып отырады, 3 жасынан бастап, бір кісі келсе, мен қолымды артына беріп, бүйтіп өлең айтады екен. Асқақтата салған ән, Маржан қыз деген ән болған, ең бірінші айтқан ән. Содан 6-шы класс оқып жүрген кезде, осы Қостанайда оқыдым, «Құрылысшылар маршы» деген әнді айттым. Содан енді осы Қостанай облысынан конкурстан өтіп, мен 5-6 қыз барып, оперный театрдың ішіндегі студияға оқуға түскен. Ол кезде енді көбіне орысша өлең айтатын едім. Содан қазақша айт деген кезде айтым сәлем қалам қаста айтыпын ғой, ол енді ер адамның әні ғой енді. Дегенмен де сол жаңғыз өзім түстім, расын айтсам. Барлығы кетті, мен жаңғыз өзім түстім. Бұл бір тағдыр шығар деп ойлаймын енді. Сол жерде оқып бітіріп, арбан қуып барған үлкен өнерге айналып, енді өзіміз жаңа қадекең айтқандай, осы бірінші Атырауға бардық үйленгеннен кейін. Ол жерде біз дом культурада жұмыс істедік мәдениет сарайында. Бірақ осы филармонияға шақырылғаннан кейін 77-ші жылы келіп, осы филармонияға содан бері осы жерде үзбей қызмет істеп келатырмыз. Менің ұстазым осы опера және балет театрының Абай атындағы хормейстер болды. Бас хормейстері, әрі дирижері Базарғали Ажиевич деген кісі болды. Ол кісі Жаманбаев, өте танымал кісі, қадекеңдікі. Біреу Сергей Владимирович деген мұғалім болды, вокалдан берді бізге. Маған сол кезде ол жемпеға беретін. Сосын біздің театрға келіп, бізге беретін, сол кісі болатын. Екінші жылы бізді сондай дайындығымыз бәрі дұрыс боласын оперный хорға жұмысқа орналастырды. Сонда оперный хорда 80 адам істейді. Ол бізге бір тәжірибе болды үлкен, спектакльдерге қатысып жүретінбіз. Біржан Сарау операсына қатыстық сол кезде. Байғали Досымжан деген Қазақстан Республикасының халық әртісі, сол кезде режиссер болды ол кісі үлкен. Сол кезде сол кісілерге біз қарап, ол кісілерге тәрбие алып. Өйткені ойлап отырсаң, қазіргі біздің филармониядағы жастардың алдында көп, енді қазіргі уақытта бар деп айтуға болады, бірақ біз келген бетте сондай тәжірибе алатын адамдар болған жоқ. Біздің бағымыз, біз сол театрда оққанымыз, сол театрда оқи жүріп, жұмыс істеп, сол үлкен-үлкен атағы бар кісілерден тәжірибе алып, осы кісілер сияқты болсақ екен деп тырысып, сонымен жетістікке жеттік деп ойлаймын мен. Ол кезде Ғарифолла Құрманғалиев, Жүсіпбек Елебеков, ол кісілер сабақ беретін сол кезде. Сол кісілердің қасында жүрдік біз. Күнде кездесеміз. Ермек Серкебаев, Бибігүл Төлегенова. Бүкіл қандай атақты әншілер бар.
опера солистері бәрі бізге сабақ берген. Екі жыл бойы мен осы филармонияның оркестрлерінің, осы орыс оркестр, камерный оркестр, қазақ оркестрлерінің, ақжелең ансамблінің, және бізде мынандай сборной солянка дейді, мысалы солистер, барлық коллективтер біз шығамыз ғой анда-мында. Сол кезде сол орысша, қазақша екі тілде мен талай жыл осы бағдарлама жүргізіп жүрдім. Ол да мен үшін үлкен бір өмірімде бір ұмытылмайтын бір кезең, өйткені Ермек Серкебаевтың концертін жүргіздім, Әлібек Мешіптің концертін жүргіздім, Бибігүл Төлегенова апамыздың концертін жүргіздім, Қаршыға Ахмедияровтың концертін жүргіздім, Роза Бағланова апамыздың концертін жүргіздім, оның бір жағында Нұржамал Үсенбаеваның концертін жүргіздім. Көптеген концерттерді қазір есімде жоқ енді, бірақ қандай адам келеді осы жерге, мен сол кісілердің бәрінде концерттерін жүргізіп, үлкен бақытқа ие болдым деп айта аламын. Енді мен мысалы өзім кішкене былай қартайған кезде немерелеріме айтып отыруға бұл үлкен бір дәреже деп ойлаймын. Келген бетте ешқандай мұнда қазақтың есі де болған жоқ астында айтсақ. Қазақ өнерін бастаған біз десек, артық айтпаймыз. Өйткені сол кезде бір ән айтсақ та, бір концерт жүргізіп атқанда, сол айтып атқан сөздерінің бәрін орысшаға аударуға тура келетін. Переведи деп тұрады, сол кезде барасында орысшаға аударып бересің. Сондай да кезеңдерден өттік біз, өте қиын кезеңдерден өттік, бірақ ештемеге мойымай осы өнерді сүйгендіктен, жан тәнімізбен сүйгендіктен, тіпті жалақы алмай 8 жыл осы филармонияда жұмыс істеп, біз қазір айтсақ ұшқынданбайды оған. Бірақ ешқайда кетпей, сол кезде біз қызметімізді ешқандай қызметке айырбастаған жоқпыз. Атырауда жүргенде бүкіл одақтық фестиваль болды. Бірақ ол зональный болды. Мысалы, вокал бір қалада, бишілер басқа бір қалада деген сияқты. А біз зональный Ақтөбе қаласында өтті. Аққулар деген әнді орындадық. Сонда Аққулар деген, Аққулар деген әнді орындадық. Және де 2005 жылы мәдениет қайраткерлері деген атақ берді. Осы мен 2000 жылы Ерен еңбек үшін деген медальмен наградталдым. Қадеке ол жолы ілікпей қалып, осы 2017 жылы 15 декабрьде 1990-да Ерен еңбек үшін деген медальмен марапатталдық Қадеке. Өтер күндерге керімін, сені жырлап өтерімін, мен бақытты еркен. Жылдары бір үлкен Алматыда, ол кезде астанамыз Алматы ғой, үлкен бір алтын алма деген конкурс болды. Оған жан жақтан бүкіл республикалардан келді. Сол жерге барып бізде қатыстық. Сонда лауреат деген атақ алдық ол кезде. Және 80-ші жылы жастардың эстрадалық жігер фестивалі болды. Сол фестивальға барып қатысып, онда да біз жетістік
жетістікке жетіп, лауреат атандық енді. 92-ші жылы біз осы шетелге шықтық. Осы мына Қостанай қаласымен Англия елі Киркриз деген жерменен побратим. Онда да «Мир един» деген конкурс болды, фестиваль конкурс. Онда да фольклорный, да. Онда да біз квартетпен бардық, жеке де айттық. 20 концерт бердік ол жерде. Сол қазақ өнерін сол пашету шетелге. Ол кезде әлгі эстрада деген жоқ. Ол кезде біз домрамен айтамыз, сосын баянмен, сондай немен жүрдік. Ол енді 92. Ал 2000-ші жылдарыдан бастап, қайта жаңғыру басталды. Енді бұрын біз Қазақстанда гастроль графиктеріменен 20 концерт, мысалы, Қарағанды, 15 концерт Астана, Алматы деп солай жүретін едік. Қазақ концертке бағынатын біз ол кезде. Ал енді 2000 жылдан бастап, тек қана мына тек осы Қазақстанның осы жақын жерлеріне ғана жүретін болдық. Өйткені өздеріңіз білесіздер, қазір мына шақырумен ғана жұмыс істейміз біз Астанаға да, Алматыға да. Көбінесе елде жүріп, елдегі халықты осы концертімізбен сусындатамыз. Әздерімізді... Стажым менің үзіліп қалмасын деп. Бірақ мен оған ешқандай өкінбеймін. Өйткені ойлайым, қазір соның жемісін біз көріп отырмызды. Бұлысы ақша тапса, мен үйде отырып, балаларды бағып отырдым. Бірақ сол бағып отырған кезде де келген гастролерлардың концерттерін жүргізіп отырдым. Оған мен тіпті ақша да алмайым, жай. Вот, сондықтан қазір әлгі жемісін көріп отырмыз деп айта аламыз тәрбиені. Мына отырған менің бұл отбасым, жанымда отырған жолдасым Майра, ұлым Айдынғали, келініміз Әлия, мынау қызым Әсел, мына отырған қызым, мынау Шерхан деген немерем. Айдостың үлкен ұлы. Мынау Бибінұр деген Айдостың қызы, Айдынғалидің. Мау Әселден Сәкен деген кеуаламыз бар, бірақ ол жұмыстармен келе алмады. Әселдің үлкен қызы мына Сәкен мен Әселдің. Ділназ, Әмір. Жиен немереміз. Жиен немереміз. Мына кішкентай жиен немере Нарбек деген жігіт. Осылар бәріміз бас қосқанда, мерекелерде, туған күндерде бәріміз жиналып, мәрі сәрі боламыз. Бала балдан тәтті дейді, немере одан да тәтті дейді. Сондықтан қазіргі енді біздің мына жаңа қадір таңсып кетті, мына ең үлкен небереміз Шерхан, биыл 16-ға келеді. Ділназ, жиен немереміз 15-те. Сосын Бибінұр, үшеуі педколледжде, бұлар вокальный студияға барады, әннен вокалға барады. Жүрек даусы деген. Түреумен де ән айтады өздері, бізбен концерттерге де қатысады. Ал енді мына екі жиеннен береміз, Әмірәли міне, онан қалды Нарбек, Нарбек енді кішкентай, бірақ бұл өнерлі бала болайын деп тұр. Домбыраны жақсы көреді, өлең айтқан жақсы көреді. Әмірәлі каратист бізде, және өзі оқу озаты, отличник. Бибінұр мына биыл 4-ші сыныпты бітіріп жатыр. Қобызға барады, музыка мектебіне барады. Ділназ олимпиадаларға қатысады, биологиядан бірнеше орындар алып жүр. Өнерден де жақсы орындар алып жүр. Шерхан былтыр «Золотой микрофон» деген конкурсқа қатысып дипломант болды. Енді осы біздің бар байлығымыз, осы біздің балаларымыз. Ана біздің енді Айдынғалиді айтып отсақ, жаңа айтты ғой оркестрде, бізге бүкіл айтатын әндерімізді біз филармония жазбайды. Жаңағы мини-студиямыз бар өзіміздің, бәр әндердің барлық минусовкаларын жазатын, аранжировкасын жазатын осы Айдынғали баламыз. 13-ші жылы біз концерт бергенбіз, сол жылы да бүкіл бәрін өзі жасады, өзіміз жасадық бағдарламаны. Келініміз Әлия
ол концертімізді жүргізісті бірге. Музыкант өзі тоже Айдын Галимен екеуі Ахмет Байтұрсын атына сас факультетін бітірген теоретик. Сол сабақ береді әрі педколледжде, әрі бір жағынан завкафедра сол музыкальный факультетінде. Айдын Гали домбырадан сабақ береді сол педколледжде, музыка факультетінде. Әселіміз енді бұл музыка мектебін бітірген, бізбен енді үлкен концерттерде айтады. А негізі бұл бала, мына үш баласын асырап, үйінде баланың тәрбиелеп, қазір тәрбие беріп отыр. Бірақ оның да өнері бар, тоқиды, сондай тігін тігеді, сондай өнерлері бар. Былай енді ойлап қарағанда біздің балалардың бәрі өнерлі, енді құдайға шүкір. Домбырамен ән айтатын, гитарада ойнайды. Сол кішкентай жасымнан сонаған ұнап, ұнатып осы музыканы. Солай музыкант болдым мен. Гастрольдік сапарда көбінесе әкем шығып жүрді. Өйткені анам бізбен қасымызда болды, біз мектепке барғандықтан. Анда-санда үшінші сыныпқа барған кезде әкем мен бірге анам қосылып гастрольге шығып жүрді. Сол кезде бізбен енді қалатын жеңгем, Сәуле жеңешем және нағашы апаларым қалып жүретін. Бір есімде қалғаны мектепке анам жиналысқа келгенде балалар айтатын, мынау сенің анаң ба, қандай сұлу анаң деп қызығатын. Мен сол кезде өзім мақтан тұтатынмын анамды. Менің анам сондай міне әнші, сұлу, сондай жас көрінетін, сондай қылпырып жүретін әйел деп. Өмір мен өнерді айтатын болсақ, бұл біз осы өмірде де өнерде де бірге алып жүрміз ғой. Енді өмір болғасын біздің балаларымыз, жанұямыз әрине бірінші кезекте тұрады, бірақ өнерімізді біз одан бөлмейміз. Өйткені бұл біздің бүкіл көзімізді ашқаннан бергі кішкентай кезімізден бастағаннан сол өнерді жағалап келатырмыз. Сондықтан бұл да біздің бір өміріміздің мәні деп айтуға болады. Жарқыраған ай күнім сарқылма.